Зенит зауыты шағын кемені суға түсірді. Салтанатты шара шағын өзенінің жағасында өтті. Жаңа су көлігі ұлттық қауіпсіздік қызметінің тапсырмасымен дайындалған. 2 жылға жуық құрастырылған шағын кемеге Түркістан деген атау берілген. Бұл Айбар жобасының аясында жасалған 27-ші кеме. Түркістанның басты міндеті Каспий теңізінде елдің шекарасын қорғау. Зенит зауыты 27-ші Айбар жобасының аясында шағын кемесін суға түсірді. Аталмыш кемеге Түркістан деген атау берілген. Ол қарт Каспийдің жағасында еліміздің шекарасын қорғамақ. Зенит зауыты кемені 2 жылға жуық уақыт құрастырған. Жаңа шағын кеменің өзге су көліктермен салыстырғанда қозғалтқышы мықты. Сағатына 70 шақырым қашықтыққа дейін жылдамдықпен қозғала алады. Және шекара шебінде елді қорғау үшін арнайы әскери қару орнатылған. Заводчане изготовили, спустили на виду. Бұл біз үшін өте маңызды шара. Себебі зауыт қызметкерлері кеме жасауда бар білімдерін салып жасады. Түркістанның өзге кемелермен салыстырғанда артықшылығы көп. 3 қозғалтқышы бар. Оның әрқайсысы 1900 киловаттты құрайды. Шағын кемеміз түрлі маневр жасай алады. Және заң бұзған жандардың жолын кесу үшін арнайы әскери дистанциялық модульмен жабдықталған. Түркістан шағын кемесін суға түсіру салтанатына зауыт жұмысшылары қатысты. 2 жылдай уақыт тынымсыз еңбектенген азаматтарға облыс әкімі алғыс білдірді. Жыл сайын кем дегенде бір осындай қайық немесе кеме шығаруда. Енді қазір зауыттың алдында үлкен тағы бір белестер тұр. Менің білуімше, бұдан 10 есе үлкен кемені қазір жасағысы келеді. Осыған орай зауыт қызметкерлеріне үлкен алғысымды білдіре отырып, еңбектеріңіз жемісті, отбасыларыңыз аман, еліміз тыныш болсын деп айтқым келеді. Қалыптасқан дәстүр бойынша кеменің жұмысына сәттілік тілеп, ақ қайнар сусынын жару рәсімі де ұмыт қалған жоқ. Жалпы Зенит зауыты 32 кемені құрастырған су көліктерінің баршасы еліміздің су айдындарында түрлі қызмет атқарып, шекара шебін күзетіп жүр. Ел бойынша жалғыз ғана әскери кеме құрастыратын Зенит зауыты енді тағы бір алып кемемен 2 шағын қайықты жасауды жоспарлап отыр. Ажар Хамитова, Манарбек Кушалиев, Рустам Жумашев, ТДК телеарнасы.